Сәлем достар, видеомды көрмес бұрын каналыма тіркеліп, лайк басып, өз пікірлеріңізбен бөлісе кетіңіз. Әдеттегідей, зиян мен пайда жағын айтатын болам. Бүгінгі тақырып кофе 3 в 1. Кофе сұранысқа ие сусындардың бірегейі, су мен шайдан кейін ең көп ішілетін сусын. Кофе мұнайдан кейінгі ең көп сатылатын өнім, жылына шамамен жарты триллион шынайы кофе ішіледі екен. Кофе кей сусындарда, мысалы кола, кофеин ретінде, фармацевтикалық препараттарда, косметикада және тағы салаларда қолданылады екен. Кофенің тарихына тоқталатын болсақ, кофенің сиректік әсерін алғаш рет эфиопиялықтар байқаған екен. Алайда оған нақты дәлел жоқ. Ғалымдар кофенің сергітетін әсерінен бөлек пайдасы мен зияны қатар жүретінін айтады. Пайдасы: сергітеді және жұмыс өнімділігін арттырады. Жаттығудан кейін бұлшықет ауруын басады. Күйзелістен құтқаратын әсері бар. Бауыр, асқазан ауруларын алдын алуға көмектеседі. Диабет, Альцгеймер және Паркинсон ауруларының шалдығудан сақтайды. Ал зиян жағына тоқталатын болсақ, ұйқысыздыққа шалдықтырады. Кофе дәрі қабылдап жүрген адамдарға зиян етуі мүмкін. Ана болу мүмкіндігін азайтады. Кофе көп ішетін адамдар тәттіге құмар болады. Кофе түсік тастауға қаупін арттырады, қан қысымын көтереді. Кофенің пайдасына толығырақ тоқталып өтсек, кофе оның құрамындағы кофеин мен теанин арқасында көңілді сергітеді, қуаттандырады, концентрацияны жақсартады. Кофеин нейрондардың микроэлементтерінің, соның ішіндегі глюкозаны сіңіруін ынталандырады. Ал теанин адамда бақыт сезімін тудыратын дофамин гормонының өндірілуін арттырады. Сонымен қатар кофе құрамында 20-ға жуық амин қышқылдары, ПП, В1, В2 витаминдері, кальций, магний, натрий, калий, фосфор, темір минералдары бар. Кофе жүрек соғу жиілігін арттырады және адамға қуат береді. Бұл қан қысымының төмен немесе жүрек соғысының баяу адамдары үшін пайдалы болуы әбден мүмкін. Кофедегі хлороген мен ферул қышқылдары күйзеліспен күресуге көмектеседі. Бұл антиоксиданттар жүйке жасушаларының тотығуы мен жойылуы болдырмайды. Сонымен қатар нейрондардың импульстарға сезімталдығын төмендетеді. Бұл апатия мен шаршаңғыштың белгілерін төмендетеді. Кофені анда-санда шағын мөлшерде ішу қант диабетінің қаупін азайтады. Сонымен қатар қант диабетімен ауыратындар кофе ішкен кезде инсулинге сезімталдығы артады. Бұл қан құрамындағы қанттың төмендетеді. Кофе аздап іш жүргізетін әсерге ие, сонымен қатар несеп айдайды. Ағзадағы қатты ісіну және судың тұралып қалуы кезінде кофе оның шығаруға көмектеседі. Ұнтақталған кофе косметологиялық қолданылады. Оның терідегі қабыршықтанған қабаттың бөлшектерін тазарту үшін скрабтарға қосады. Кофе теріге қан ағымының жақсартатын және май бөлінуін қалыпқа келтіреді. Қатты қайнатылған кофе шоколад түсті реңкпен жылтыр беретін шаш маскасы ретінде қолданылады. Кофенің зиянды жағына тоқталатын болсақ, сұйықтау кофені сирек тұтыну әдетте дені сау адамға зиян тигізбейді. Дегенмен, кофе сусынын жиі қолдану тәулігіне 5 кесеге дейін ішу сүйектің морт сынғыштығын әкелуі мүмкін. Кофе денені қышқылдандырады, сондықтан теңгерімінің қалпына келтіру үшін ағзаға кальцийден сүйектерден ала бастайды. Кофені шамадан тыс тұтыну сонымен қатар бас ауыру, ұйқысыздық, қан қысымының жоғарылауы және шамадан тыс жүрек соғу жиілігіне әкеледі. Жүкті немесе бала емізетін әйелдерге кофе мүмкіндігінше аз ішкен дұрыс. Өйткені жатырдағы шақалақ кофеинді әлдеқайда баяу шығарады және оның шығаруға дейінгі дамуы ақаулықтар әкелуі мүмкін. Кофе кальцийді ағзадан шығаруына әкелетіндіктен оны балаларға ішуге болмайды. Кофе нағыз есірткі сияқты тәуелділік тудыруы мүмкін. Ол мидағы героин немесе кокаин әсер ететін аймақтардың ықпал етеді, бірақ әлдеқайда әлсіз. Кәсіби спортшылар арасында кофе допинг әсерін ететін препарат болып саналады. Өндіруді технологиясына байланысты еритін кофе ең зиянды болып табылады. Термиялық өңдеу кезінде акриламид токсині түзіледі. Тұтас дәндер барлық өңдеу
кезеңінен өтіп ұнтаққа айналғаннан кейін хош иісін, құрамындағы көптеген пайдалы заттарды жоғалтады. Кофеиннің концентрациясы төмендейді, сондықтан оған қосымша дәм беретін қоспалар мен майлар жиі қосылады. Ал пайдасы мен зиянын біліп отырмыз. Кофені кімдерге ішуге тыйым салады? Мына топтағы адамдарға кофе ішуге тыйым салынады. Остеопорозы бар немесе оның даму қаупі жоғары адамдарға, климактерия кезіндегі әйелдерге, жүрек-қан тамыр жүйесі аурулары бар адамдарға, жоғары қан қысымы немесе гипертиреоз бар адамдарға, бүйрек аурулары бар адамдарға. Мамандардың айтуынша, ұйқыны ашу немесе қосымша энергия алу үшін кофе ішуді әдетке айналдырған адамға уақыт өткен сайын көбірек мөлшерде кофе ішу қажет болады. Бұл сәйкесінше кофеге тәуелділікті тудырады, сондықтан бұл сусынды ағзаға зиян келтірмейтіндей мөлшерде тұтынған қажет. Достар, видео ұнаған болса лайк басып, өз пікірлеріңізбен бөлісе отырыңыздар. Каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Кофені көп ішетін жолдастарыңызға жіберіңіздер.